әу бір Аллаға сыйынып, әу бір тілекпен пайғамбар үмбетіміз үлкіді өткен. Ассалаумағалейкум тарбағатай тауынан тас түлегін маң түлеткен. Үш жыл болды ақсуат айтыс жасап, дәріптеп ұстап отыр құрпын өктем. Ақтангер ақындарды жылда жинап, жағына сөз қондырып жұртын өткен. Азияда барыстарын белдестіріп, найзағай намысымды күркіреткен. Ақсуатты айналдырған жыр суатқа бұл жақтағы қазақтың рухын еткен. Жаз болса айтыс балуан көкпарге беріп, даламды дәстүрімен сілкіп өткен. Армысың ақсуатым үш ақ жылда, үш жүзімді үш рет дүркіреткен ай. Ау топқа қосты ерманып салып, дара шабайын алдарыңда шабыттана. Бархат белсенде туған алыптардың біразына берейін анықтама. Батыр мінген қубастың тұяғында қуырылып жатпап бет алыптала. Ырғызбайдай әулие шипа тапқан шешекке соғыр мылқау қарыпқада. Қарағылды қақ жарған би боранбай ақ қараға бермеп бет анықпаға. Сұртай мен кәрібайлар нағыз дүлдір сөздерін таразыға салып қара. Сен дөткен тана мырза сары мырза көмектескен кедейге арыққа да. Тілің бай ақының көп халық едің, тіл бітірген бақаға балыққа да. Құрсағына сиғызған осын жерді сіздердей қасиетті халық қана ай. Ау қарсыласқа көшейін енді әуелі, демеңдер жан саяға мен жау еді. Армысың ақ жайықтың ақын қызы, жағында қар өлеңнен кем бар еді. Ағайын бұлбұлдырғы келіндерің сөзіме куә болар ел бар еді. Тарбағатай тауының етегінде Ырғызбай бабам жатқан бел бар еді. Сен былтыр сол араға түнепсің ғой, бойдақтарға деген соң ем бар еді. Жансаяның тілегі қабыл болып, айтыста ақын боп еді ең дәмелі. Келім болам деген соң жүлде берді, ол жағдайдың болайын мен дәлелі. Сен қуғыз жүлді алдың да тайып тұрдың, той болады деп отқанда енді әдемі. Әулие әсерімен пайда болған аңқы ержан жігіттің ең дәуеді. Айналайын сен соны түсіндірші, ол сен мен терезесі тең бал еді. Әулетке келін болып қала алмасаң, әулиені әурелеп нең бар еді ай. О ағайын барлығыңның аттарың бар, сауын айтып үш жүзге аттаныңдар. Жансая жылқысындай қайтып келді, той жасап ал ендеше бақтабыңдар. Былтырғы аңқы ержан бармамында, бар болса жүрек сырын ақтарыңдар. Былтырғыдай тағы да алдамасын ақсуат жансаядан сақтаныңдар. Үшінші рет келуі екі талай, екінші рет келгенде аққалыңдар ай. Кеудеңде шырқырайды құлын өлең. Ол рас былтыр Рүстем жансаяны қосамын деп айтып еді жұбыменен. Тау жақта аңқы ержан ағам бар деп сындырды мені майда тіліменен. Өмірі аттан түспеген нар жігіт деп жібітті жүректі өмір жібімеген. Айыстан соң Рүстем жоқ, ержан да жоқ, бір емес үш күн жатып осы ауылда мен байғұс жылап шықтым түніменен. Ешкімге есе бере қоймаушы едім, Рүстем таяқ жейді түбіменен. Арқасын қамшыменен осып-осып мойнын жұлып алам түбіменен. Махаббат жазылмайтын ауру екен, бұл күнде тауға қарап күңіренем. Жұлып ап тарбағатай бөктерінен ержантай кеп қалардай гүліменен.
Мен емес қашып кеткен айналайын халықты айдап салмам мұны менен. Болашақ қайын жұртым не ойлайды қосылам түгулардың ұлы менен. Араға бір жыл салып келер ме еді? Жансая қашып кетсе шыны менен. Игагай, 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 игагай. Айналдым алтын шаңырақ ұқтелден қонағын жібермейтін қуып төрден. Қабанбай Дәулетбайдың ел аман ба? Дұшпанын жайрататын суыт келген. Қанағат мұрсәліптер кекіреймей болыс болды ел жұртына жуық келген. Атымтай Танамырза бейілмен байлығын басып жатпай бөліп берген. Ақуат Кәрібайдың мекенісін өлеңінің өн бойына көріп берген. Атан түйе көтерген Молдабайдай балуанның белін бекен буып берген. Шырайлы Тарбағатай аманбысың толғатып жақсылармен жайсаңдардың кіндігін кесіп кірғоңын жуып берген. Шапшағын болғанымен қазақтағы мұқтының кең жартысын туып берген. Игагай, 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 игагай. Айтысты жүрсін дейтін хан билеп тұр, Шұғайып қасындағы зам директор. Сән беріп екеуінің ортасына, алдыңа жансаядай бар би кеп тұр. Игагай, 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 игагай. Болғасын зам директор шенеуліксің, бұл күнде алматылық медеуліксің. Осындай шенеулікпен жолыққанда халықтың шаруасы дереу бітсін. Игагай, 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 игагай. Бастықтар, сендер нені ойлайсыңдар, қуалап ойын сауық тойлайсыңдар. Қалтаңда 23 миллион тиын болса, көшеге тиын салып ойнайсыңдар. Игагай, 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 игагай. Балаң мен әйеліңе қамқорсың ғой, ал енді мына бізге сен тарсың ғой. Дулат ағам бұлтыр берген стипендияны жалғыз өзің жеп алған жемқорсың ғой. Игагай, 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 игагай. Ал енді бұрылайық Шұғайыпқа, өзің айт Шұғайыпқа, ұрайыпқа. Чемпион болып кеткен Франциядай қақпаңа 5-6 голды қайыпқа. Игагай, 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 игагай. Моңғолия туған жерің баян өлгей, дұрыстап айтсарсың шая бермей. Әй, бірақ бақтарыңыз жана қоймас, шағатын жансаядай шаян өлмей. Игагай, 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 игагай. Дәл бүгін сахнада ұшырастық, көңілдің кең сарайдай ішін аштық. Жәйменен ұсынайын кезегіңді, не дейсің енді бізге кіші бастық. Игагай, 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 игагай. Ал жансая қасымызда түнерме көп, мен де саған айтайын бірер көмек. Қақпанға 5-6 гол тұғам дейді, болмысыңнан ауытқып шірейін бе көп. Сенің емес жұмыс ол еркектердің ондай қателіктерді жіберме көп. Егіз саған әуелде басын емес бір еркектің қасына түнеу керек. Менің емес өзіңнің қақпаңызға гол салатын қарымды біреу керек ай. Ал аман сауға айтып еді тілегіміз, ауырды сені көріп жүрегіміз. Шұғайыпты шығасап ұрам дейсің, Рүстемнің мойнын жылам дейсің, ұзылып жүген ноқташы деріңіз. Жансая қашан шіркін жібейді деп аужүке үзілді ғой күдеріміз. Бір ақынның мойнын үзбей тұрып мына қызды күреске жіберіңіз ай. Ол Шұғайып алдарыңда көтерсін бой, жансая жақын кейде бөтенсің ғой.
бар беймін деп біресе шаямын деп ауытқып андасан да кетесің ғой. Қазақтың баян қызы екен десек, айтыстың шаян қызы екенсің ғой. Ай, ал жүрген жоқпыз бастық біз төреміз деп, көкке тиіп тұрған жоқ төбеміз кеп. Жансая артық айтқыш болыпсың ғой, тек дейтін күйеуің мен енеңіз жоқ. Одақтың бар ақшасын жеп қойды деп, бар бәлені отсың ба менен іздеп. Соқыр десең тиеді құнанбайға, жүгіңді де отсың ба сөгеміз деп. Ақындар одағында біздер жүрміз, заманға қалай қайтып ереміз деп. Өкіметтен бір тиын алған жоқпыз, дулаттай спонсордан көмек іздеп. Ол аздай бахавистер таласады, алтын домбыралы айтысқа егеміз деп. Жүрсін аға қартайды, ақындарға жүлдемен жұмыс тауып береміз деп. Арқамыздан қағатын алақан жоқ, табанымыздан кіретін чегеміз көп. Аяқтан шала берме айналайын, таяқтан басқа ештеңе жегеміз жоқ. Ай, ау жемқор деп жансай ойын биіктетті, өлеңінің өлеңімнің ішінде күйіп кетті. 20 жылдық тойында Астананың 19 миллиард теңгем күйіп кетті. Айдасы көп чендилер ол жақтағы, пайдасы жоқ шоуларды үйіп төкті. Жалаңаш кеп шетелдің әртістері тоным менен торғамды киіп кетті. Үйікпа киген билетіп еркектерді арнамыз атаулыны қиып кетті. Міне осы мейрамда айтыс өтпей домбырама қорғасын құйып кетті. Себебі шындықты айтар шайырлардың өлеңі шенділерге күйік бопты. Осылай ақындарды ардақтамай шетелдің қатындарын сүйіктетті. Ал дулат халықаралық айтыс жасап барқыт пен баурайына жиып көпті. Туған жерде дәріптеп төл өнерді қалың ел қар өлеңге ұйып кетті. Астана елемеген айтысымның ақсуат абыройын биіктетті. Бәйтеректің басына шықпасақ та төбеміз көкте бүгін тиіп кетті. Ай, ау демеңдер аталы сөз орылмады. Тарихты қопарсам қорымдағы, тастекей әулеті баяғыдан ұлт үшін нанын берген қолындағы. Бір кезде Құлбай ата Қонаевқа арыз жазып қорықпады, қорынбады. Ақсуат пен Екмінге екі мешіт салайық деп егістен торынбады. Ол кезде біздің қазақ тәуелдеді арыстандай сәбеттің торындағы. Құл екен сол сөз үшін қысым көріп, алдыңғы Ақсуатта соғылмады. Қасқадан төбел туар дегендейін ұрпағы дулат алла жолындағы. Семей мен Ақсуатқа мешіт салды, қаражатын аямай қорындағы. Бодандықта қатанын ағарманын, бостандықта ботасы орындады. Ай, мен арзан сезімдерге ерген жоқпын. Өзіңе қол соғатын біреу керек деп шабасын мына жерде мерген боптым. Ойнаймын ойна десең футболды да ешкімге намысымды берген жоқпын. Менен жақсы қақпашы шығар меді, алдынан тосып алам келген доптың. Өйткені 30 жылда мен ешқашан қақпама гол өткізіп көрген жоқпын. Шұғайып сөйлеп жатсың тымап тұғып, жүгіңнен ел алдында сұрап тұрып. Күреске жібер дейсің жансаяны, тыңдасам өлеңіңді құлақ тұрып. Сен болсаң қарсы
қарсыласым қарсыласпайым, мәншік пен әлияның сіңілісі едім, шығайын күреске де қуат қылып. Футболға қарағанда қанма жағым, оны да бір көрейін сынақ қылып. Қаңбақтай қалбалақтап сен келгенде илеймін бол боз кілемге тулақ қылып. Қолыма ілігетін жерін ұстап, ойнаймын олай-бұлай ылақтырып. Тырайып сен жатқанда есеңгіреп, қалыпта қалар еді шулап күліп. Күресті айтқаныңа өкінерсің, алдымда қайта-қайта құлап тұрып, өкініп болғаннан соң өтінерсің, жансая енді сенімен ойнамаймын, айтысқа қайтайықшы деп жылап тұрып. Игагай, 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 игагай. Алыса алғызбайтын алқымдарым, ақымдар ақиқатшыл алтындарым. Айтыстың мәселесін айтқан кезде шығайып байқап тұрмын алқынбадың. Негізі өзіміздің кінәміз бар. Сөзіме құлақ тұрып сәлтің дағын, шалқылдап сөзін сөйлеп билеп беріп, биліктің жылытпаймыз салқынғанын. Өгіздей айтыс көшін алға тартып, ойлайтын алдыменен артындағын, еленіп қалатыны айдан анық еңбегі ерманыптай нартылғанын. Қорықпа, біз өлсек те айтыс өлмейді, өйткені бағалайды халқым барын. Жыл сайын ауылында айтыс қылған, көрдік қой дулаттардың қарқындарын. Бар жиған байлығынан айырып беріп, ақындарға жасайтын тартуларын. Таратып бар ақшасын төленерге, үйіне ап қайтатын артылғанын. Игагайды, игагай, игагайды, игагай. Ей, бала! Қақайып отырсаң да қарағайып ұп, сақтанып сөйліп отсын сәләбайып ұп. Көздесе нысанаға соқыр мерген, басың ба, аяқсың ба, қарамайды. Бұл жерде көсілесің даладай боп. Күреске шығамын деп айтқанымда зәреңді ұшырдым ба тулағай боп. Айтыста да жеңбеймін, уайымдама, отыршы домбыраңды сабамай көп. Баяныңда болмайын, шаяныңда бол, жоламайын, бал болсаң да арадай боп. Қысқасы менен саған түк зиян жоқ, ішінде жақсы адамның жаман ой жоқ. Әйтпесе қорыққаннан отырсың ғой, памперсі толып кеткен баладай боп. Игагай, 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 игагай. Ау жансая орақ тілмен ора береді, орған сайын көңілің сола береді. Берісті олып кеткен баладай деп, көргендерін өлеңмен шола береді. Сенің көріп тұрғаның басқа нәрсе, ойыңа арам әріне қона береді. Ойда қыз қайдан білсін, ол жағдайлар жігітте жиі-жиі бола береді. Сен сияқты қылықты қызды көрсе, компресс тұратын жақ тола береді. Ай! Ау жансаяның қолында көзір отыр, күресе отатынын сезіп отыр. Жан басқа сабың соңды қадаймын деп, мерімділіктен бір жола безіп отыр. Ұсталатын жерлердің бәрін ұстап, созар жердің барлығын созып отыр. Молдабай балуаның еліне кеп, Мусинаның арқасы қозып отыр. Суат баяғыдан дүреледі, ақын батыр туғызған реледі. Сендегі бірлікпенен берекеге дос қуанып дұшпаның түнереді. Бүгінгі ділдәбекті әкімдерің аудан деп аузын айға білебеді. Өңірдің өсі өніп өркендеуі тікелей әкімге кеп тіреледі. Себебі гүлдендіріп ақ суатты, қыз келсе көше қары күреледі, жаз келсе көшеттермен күлегеді. Айтыс пенен күреске қолдау болды, қазақтың өлмесін деп бұл өнері. Ділдәбекті әкімің бұл қарқынмен халықтың орындалып тілегені,
Ауылды аудан қылып жібереді, ауданды облыс қып жібереді айы. Ерсап мінген өлің дейтін күрінге, екі адамның біреу ақын бұл өлде. Ал қалғаны батыр қалым данышпан, сүйенетін білімменен жерге. Ер дәулет бай найз ұстаса дұшпаны, тесек таппай қалады екен кірерге. Өмір сүрген ақсы уаттай мекенде, қалың қалқын біздарман жоқ екенде. Ақсы уаттай текті мекен тұрғанда, неменеге қызығамыз шеделге. Балқыт барқыт белдің бауырына келсен қонақ боп, қимай-қимай қоштасасың кетерде. Жансай әпкем қар өлеңнің қамбасы, қиып түсер ақиқаттың алмасы. Әлия мен мәншүктердің жалғасы, қазағымның айтысының арнасы. Әлі талай айтылады асқаған, қазақсың қалжың сөзден қашпаған. Мұрын ана секілді ұлы ана бұл, ұрыл елді ұлыстерге бастаған. Yes, sir. Yes, sir.